ақш оңтүстік қытай теңізіндегі арандатушылығын доғармаса ресми бейжің қарсы әрекетке барады бұл жайында қытай қорғаныс министрлігінің сайтында жарияланды аталмыш елдің қарсылығына қарамастан теңізге америкалық эйсминіс кірген бұл қытай әскери күштерінің белгілі қадамға баруына негіз болуда айта кетейік қытай вьетнам бруне малайзия және филиппин елдері арасында осы теңіздегі аралдарға байланысты дау шыққанына ондаған жыл болды ал екі мың он үшінші жылы қытай кейбір аралдарды иемденіп онда құрылыс жұмыстарын болатын. алайда ресми вашингтон мәселенің бұлай бір жақты шешілуіне қарсы екендігін жеткізіп ғаға -ға сотына жүгіну керектігін айтқан алайда қытай аталмыш сот жүйесін мойындамайтын алға тартқан